Бізбен бірге Мұқағалидың даусын естіп, Мағыр поэмасынан үзінді тыңдаңыздар. Және ақынның өзінің көзінің тірісінде ең алғаш рет, және ең соңғы рет түскен киносюжетті бізбен бірге көріңіздер. Сол адамдар, сырлы адамдар баяғы, сойқан содыр бүліктер, ақылдыға қақпан құрып қояды, ақымаққа сый құрмет біліп көр. Біле тұра тағдыр дейміз жарандар, бос сөз, бос сөз өтірікке санаңдар, тағдырыңды жасайтын да адамдар, тағдырыңды білдіретін адамдар. Сырыңдалған, құныңдалған өмір өмір, өмір өзі бір құйын, ұлы болып туылғаннан, ұлы болып өмір сүрмек тым қиын. Бұрын адам сезбеген, бұрын адам көрмеген, қарсаттан дол қатерге, қарсалдынан көлденің қандай сиды тартар екен жат елде. Таңдап алды бұл өмірдің тозағын, жердің үсті болып елі отаны, арқалап ап ашынған дар азабын, елес болып кез дол Европаны. Нелер ойлар қайталанды, жаттанды, нелер мұлар шатнады, датшалды, кім біледі, Мавр соның бірі ме, ең ақырғы азап жолын аттан.